Баршаңызға қайырлы күн, құрметті көрермендер, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен ірі өрікті, яғни абрикосты, осындай әдемі, дана-дана күйінде қысқа сақтауды көрсететін боламын. Біз өрікті сиропта дайындайтын боламыз. Сондықтан видеоны міндетті түрде соңына дейін көріп, менімен бірге болыңыздар. Бұл әдемі өріктер әкемнің өзінің бақшасының өріктері. Бізге осындай ірі, ешқандай да езілмеген, жұмсақ емес, қаттылау түрі қажет болады. Тіпті кішкене көгерген түрін алсаңыздар да болады. Жақсылап барлығын жуып тазалап аламыз. Одан кейін дәл видеода көріп тұрғандарыңыздай асықпай осылай пышақтың көмегімен өріктерді екіге бөліп аламыз және ортасындағы сүйегін алып тастаймыз. Енді біз банкамызды стерилизация жасап, яғни булап аламыз. Мен мантоваркаға 10 минуттай буладым. Сіздер чайникке буласаңыздар 4-5 минуттан буласаңыздар жеткілікті. Және де қақпағында міндетті түрде 4-5 минуттай қайнатып аламыз. Енді осындай 1 литрлік немесе жарты литрлік банкаларымызға дәл видеода көріп тұрғандарыңыздай өріктерімізді әдемілеп қойып шығамыз. Үстінен ешқандай да қатты басып, нығыздап жүрмеңіздер. Осылай дана-дана етіп әдемілеп банканың бетіне дейін толтырып қойып шығамыз. Құрметті көрермендерім, алдағы уақытта каналыма осындай қысқа арнап сақталатын банка жабудан түрлі видео рецепттер жүктейтін боламын. Сондықтан жіберіп алмас үшін міндетті түрде төмендегі подписация батырмасын басып, каналға тіркеліп алыңыздар. Осылайша біз өріктеріміздің барлығын банкаларымызға толтырып, әдемілеп салып алдық. Енді үстерінен қайнап тұрған ыстық суды толтырып құйып шығамыз. Төменде комментарий бөлімінде өздеріңіздің осындай жеміс-жидектерді қысқа сақтау әдістеріңізбен бөлісіп жазып кетіңіздер. Егер де сұрақтарыңыз болса, оны да жазып кетсеңіздер болады. Енді суымызды құйып алғаннан кейін осылай қақпақтарын жауып 15 минут уақытқа қалдырамыз. Яғни осы судың ішінде 15 минут уақытқа қалдырамыз. Одан кейін бөлек бір ыдысқа осындай құрылғының көмегімен суларын қайтадан төгіп тастаймыз. Суларының барлығын осылай төгіп алдық. Бізде жалпы барлығы 2,5 литрде банка шықты. Оған біз 250 немесе 300 грамдай қант қосатын боламыз. Мен 300 грамм қосамын. Жаңағы төгіп алған суымыздың үстінен қантты саламыз. Және де осы сәтте сіздер жарты шай қасық лимон қышқылын қосуды ұмытпаңыздар. Сиропымызды толықтай қайнатып аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай толықтай қайнап шықты. Енді осы сиропты жаңағы банкаларымыздың үстінен толтырып құйып шығамыз. Сиропқа міндетті түрде жарты шай қасық лимон қышқылын қосуды ұмытпаңыздар. Менде түспей қалған екен. Және де сиропты қайнату барысында мен жетпей қалмас үшін кішкене су құйып жіберген болатынмын. Мінекей көріп тұрғандарыңыздай барлығын құйып дайындап алдық. Енді банка жабатын құрылғының көмегімен қақпақтарын жақсылап бекітіп жауып аламыз. Егер осылай бұралатын қақпақ болатын болса, жақсылап оны да бекітіп алыңыздар. Маған жолдасым осылай банканың қақпақтарын ешқандай ауа кіріп кетпейтіндей етіп, қатты етіп жауып бекітіп берді. Енді дайын болған банкаларымызды осылай төмен қаратып, жылы одеялға немесе көрпеге орап, толықтай суығанша 2-3 күнге қалдырсаңыздар болады. Осымен біздің сиропта дайындаған өріктеріміз дайын. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.